Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгін сіздермен өте керемет, ең оңай салаттардың бірімен бөлісетін боламын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен осы баклажандарымызды осылай кесіп шығатын боламыз, және бұны дөңгелек қылып істесеңіздер де болады. Маған осылай ыңғайлы болған соң осылай жасадым. Барлығын жақсылап кесіп алған соң ыдысымызға салып, үстіне азғана тұз салып, мұздай су құйып, бетін жауып қойып қоятын боламыз. Он 15 минут тұрғаннан кейін біздің суымыз осылай қоңыр болып шығады. Ол суын төгіп тастап, баклажандарымызды қағаз сүлгіге осылай сығып алатын боламыз. Ал енді екі жұмыртқамызды ыдысымызға жарып, үстіне кішкене мөлшерде тұзымызды салып, жақсылап араластырып дайындап қоятын боламыз. Осы кезде майымызды қыздырып аламыз. Біздің майымыз қызып дайын тұр. Енді жаңағы жұмыртқамызға баклажандарымыздың екі бетін батырып, майымызға қуыратын боламыз. Екі бетін де жақсылап қызартып қуырып аламыз. Ал енді ішіне салатын салмамызды дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге екі қызанақ қажет болады. Қызанақтарымызды осылай кесіп дайындап қоямыз. Және екі ас қасық майонезімізді ыдысымызға салып, оның үстіне чесногымызды жақсылап майдалап турап, кішкене тұз қосып, салмасын дайындап қоямыз. Қуырып алған баклажандарымыздың үстіне майонезіміз бен қызанағымызды осылай сала отыра орайтын боламыз. Осылай барлық баклажандарымызды осылай жасап шығамыз. Барлық баклажандарымызды дәл осылай жасап шығатын боламыз. Өте оңай және тойымды салаттардың бірі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Назым. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздерге әрдайым оңай және дәмді рецепттермен бөлісетін боламын. Қош сау болыңыздар.